Пандемия нарыққа бұрын соңды болмаған өзгеріс енгізді. Жаһандық экономика тұралады. Білім беру саласы онлайн оқуға көшті. Күнделікті жүріп тұру шектелді. Осылайша ел жаңа өмірге бейімделе бастады. Армысыздар, эфирде Алматы тәуелсіздік белестері. Жыл төрткіл дүние үшін ауқымды сынақтармен басталды. Әлемді шарпыған коронавирус пандемиясы қазақ елінің де әлеуметтік экономикалық жағдайына кері әсер етті. Үкімет пандемиядан зардап шеккен кәсіпорындарды дер кезінде қолдады. Әлеуметтік төлемдер жасалды. Табысынан айырылған тұрғындарға 42500 теңге көлемінде қосымша қаражат төленді. Дәстүрлі түрде дағдарыстардың өзінің бір формасы бар. Дағдарыстар V-образды болады, ағылшынның V-әрпі сияқты. Бірден құлдырап кетеді да, келесі жылы бірден көтеріліп кетеді. Ол уақытша болатын дағдарыс, V болып болады. Кей уақытта ол U болып тұратында бейді. Құлдырайды да, 1-2 жыл тұтырып, барып әрең көтеріледі. Кей уақыттарда ол W сияқты болады. Құлдырап, қайттан көтеріліп, қайттан түсіп, қайтып көтеріліп деп, ол сондай бір түсініксіздік болатын сондай жағдайларда. Ал дәл осы жылғы пандемияның салдарына болған дағдарысты экономистердің арасында Алмас Чукин деген бір мықты экономист бар. Сол мынандай деп айтып отыр, бұл К әріпі сияқты дейді. Бізде мынау құлады дейді дағдарыстың кезінде пандемияның салдарынан. Ал қазір дейді, бізде бір салалар жоғары кетті, ал бір салалар төмен кетті дейді. Енді соны егер жіліктеп қарайтын болсақ, бұл жерде төмен кеткен салаларды қараңыз. Бұл қызмет көрсету саласы, бұл туризммен байланысты салалар, бұл қонақ үйлер, бұл қоғамдық тамақтану орындары, бұл ойын сауық орталықтары, осы жерлердің бәрінде қазір өте қиын жағдай. Өткен жылдың қорытындысы бойынша қарасақ, -6 дәрежесіне дейін құлдыраған, және де биыл да олар сол қалпына пандемияға дейін жағдайға келе алмайтын, және сол пандемияға дейін табыстылыққа қол жеткізу үшін кемі 2-3-4 жыл уақытқа дейін керек деп айтып отыр. Жастар белсенділік танытып, волонтерлар ұйымдары құрылды. Волонтер жылының аясында жастардың фронт-офисі ашылды. Негізгі салмақ дәрігерлерге түсті. Отандық ғалымдар коронавируспен күресте қалқан болатын вакцина шығара бастады. Біздің тарапымыздан ғалымдардың, біз осы пандемияға қарсы дәрі жасап жатырмыз. Ол дәрінің аты сантанин, ол цитварная полынь деген, дермене деген жусан шөптен алынады. Ол бұрыннан белгілі дәрі, оны 1830 жылы Германияда шыққан, 1860 жылы Германияның Вильгельм Пфаф деген профессоры Шымкенттегі сантанин заводын салған. Неге Шымкенттен салды? Өйткені ол Шымкенттің қасындағы Шымкенттен басталып Сырдарияға дейін созылып жатқан кең далада, тек қана сол жерде төрт районда қазіргі дермені жусан өседі. Басқа еш жерде өспейді. Күндік Азияда тек сол жерде төрт районда. Америкада өседі, Калифорния даласында. Францияның бір районында Сантани деген жерінде өседі. Африканың бір екі елінде өседі, басқа жерде өспейді. Сондықтан 1860 жылы келіп, 1883 жылы сол завод ашылды. Бұл кезде темір жол жоқ. Керекті құрал жабдықтың бәрін түйеге артып әкелді. Неге олай? Неге соншалықты? Өйткені ол дәрі таптырмайтын дәрі. Енді осыны коронавируске бейімдеу керек. Қысқа мерзімде ірі қалалар мен мегаполистерде модульді жұқпалы аурулар ауруханасы салынып, пайдалануға берілді. Алматы қаласында ашылған нысан төтенше жағдай жарияланған уақытта қысқа мерзім ішінде салынды. Мұндай нысандар тез құрастырылатын құрылыс технологиясын пайдалана отырып, модульдік блоктардан тұрғызылды. Біз біргеміз атты жалпы ұлттық форум өтті. Тұрмысы төмен отбасыларға азық-түлік таратылды. Шағын және орта бизнес өкілдеріне жеңілдіктер жасалды. Пандемиямен күрестегі азаматтарымыздың ерлігін мәңгі есте сақтау мақсатында ескерткіш орнатылды.
Пандемия кей салаларды ширатса, енді біріне қатты соққы болып дейді. Білім саласы қашықтан оқытуға көшті. Универде сабақ беретін болғандықтан студенттерімізбен онлайн сабақ өткіздік. Студенттердің бұрынғы кәдімгі офлайн оқып жүрген кездегі нәрселерін ұмытып қалды қазір. Кел оқығанның қадірін енді түсіндіңдер ма деді. Негізі бетпе-бет ұстаз бен шәкірттің екеуінің арасындағы бетпе-бет кездесу болмағаннан кейін ол білім болмайды. Бұл жерде психологиялық көптеген факторлар әсер етеді. Ал енді қашықтықта отырып не білім бересің сен? Студент міндетті түрде өзінің шпаргалкасын қолданады. Емтихан тапсырған кезде камераға қарап отырады, бірақ камераның қасында шпаргалкасы тұр, сонымен жауап бере береді. Келесі күні қайтадан сұрасаң, сонысын ұмытып қалады. Қашықтықтан болғаннан кейін оны тексеру де қиын, мысалы қандай екенін. Бұрын енді қолма-қол тексеріп, кім қатысты, кім қатыспайды, қандай сабақ жүрді деп жатады. Онда мүмкіншілік азайып қалды қазір. Мысалы аласапыран жағдай деп қалай болса жүруге рұқсат жоқ. Сондықтан да бұның сапасын әлі тексеріп білген жоқпыз. Менің ойымша бұл жөнінде жеткілікті түрде табылды. Біздің әлгі нәтижелі болатындай ұғым түсініп қолу үшін опыт жоқ бізде, тәжірибе жоқ. Тұңғыш жүзді қолдан жағдай қазіргі бізге шектеп тастағаны соның әсерінен қашықтан оқуға біз мәжбүр болдық. Бірақ бұның оңтайлы жақтары бар. Мысалы онлайн режимде айтып отыр. Онлайн режимде үйреніп алсаң, мен мысалы керемет көрдім оны мен. Онлайн режим деген сөз мұрын-мұрынға көз көзге емес. Сен отырып алып бәрін бір моментте бақылап отырасың. Кімдердің тыңдап отырғанын, кімдердің тыңдамай отырғандығын. Мысалы мен сол режимді көрдім. Мынау бір қызық екен, бұған да үйрену керек. Бұнда болашақта бұндай жағдайлар болып қалуы мүмкін. Мүмкін өзекті болып осы онлайн режим болып кетуі мүмкін. Өйткені дайындыққа да жақсы, еркіндік болып отырады. Өзің қалай отырамын демейсің, қайда ығысып-сығылысып отырмайсың. Өз орныңда отырып ақ білімді ала бересің мысалы. Пандемия кезінде біз көп нәрсені озық түрде шештік. Мысалы менің көп әріптестерім мына зум арқылы лекция оқуды мүлдем білмейтін, қазір үйренді. Мектеп мұғалімдері, студенттер, біздің оқушылар, оқытушылар, оқушылар көп нәрсе үйрендік. Сондықтан мен айтайын деп отырмын, цифрлық бағдарлама іске жақсы асылып жатыр. Көптеген салалар пандемияға дайын болмай шықты. Цифрлы технологияға біз көше алмай келе жатқанбыз. Жылда мысалы біз 2015 жылы көшеміз дедік, одан мысалы 2017 жылы көшеміз дедік, одан 2020 жылға деп созып келе жатқан кезінде аяқ астынан карантин шара болды да, осы мына карантин шараларының нәтижесінде ең бізді Қазақстанда бір жақсы дамыған саланың бірі бұл жаңағы цифрлық технология. Біз мынау алдында біз жаңағы былай айтсақ қорқып жүрсек, болмаса белгілі бір тәуекел жасамай жүрген кезімізде бұл аяқ астынан келген карантин шараның нәтижесінде біз белгілі бір мынау цифрлық технологияның бір жақсы жақтарын біз меңгеріп алдық деп айтуға болады. Міне осыны мына электронды үкімет мысалға жаңағыдай осы жерде тиімді жұмыс жасай бастады. Біз үйден шықпай ақ мысалға жаңағыдай дүкеннен өнім алуды жаңағы интернет арқылы мысалы тауарларды сатып алуды мысалы келісім жасауларға біз үлкен бір қадам жасалды деп айтуға болады. Керісінше интернет саудадан түсетін түсім артты. Онлайн түрде қызмет көрсететін кәсіпорындар саны көбейе түсті. Пандемия ол адам денсаулығына әсер еткеннен кейін көбінесе дәрі-дәрмек саласы, фармацевтика саласында бізде өте өсім қазір байқалады. Азаматтарымыз қазір байқап отыр. Дәрі-дәрмектің әрине бағасының өсіп кеткені өз алдына, бірақ осы саладағы бизнес қазір біраз дамып жатқан жағдайы бар. Оң көрсеткіштер көрсетіп жатқан. Кейбір салалар бар, бізде жақсы, өте үлкен өсімді көрсетіп отыр. Ол қарасаңыз IT саласымен байланысты салалар. Қай бизнес бизнесін IT саласымен байланыстырып ұштастыра алды, олардың ісі өрге етті. Қай бизнес офлайннан онлайнға көшіп, онлайн дүкен ашып, Instagram дейді, жаңағы Facebook, немесе қазір TikTok деп айтып жатыр, солардың тілін біліп, сол арқылы сата алып жатыр. Олардың істер қазір алға жүріп жатыр. Және де логистика саласында да қазір азаматтар тіпті көп сенетін болды, онлайн сауда жасай беретін болды. Бұрында барып міндетті түрде киім өлшеп киіп көретін, қарап көретін қазір жоқ, бәрін тапсырыс бере береді. Және де қай бір бизнес өзінің ісін сол тұтынушыға лайықтап, үйіне дейін логистикалық тізбек құрып,
үйіне дейін жеткізе алудың тиімді жолдарын ұйымдастырылды. Солардың бизнесі қазір алға басталды, басып жатыр. Биыл 2 миллионшы тұрғын дүниеге келген мегаполис Алматы қаласы жаңаша келбетте қайта түлеп дами бастады. Қауіпсіз, қолайлы және жайлы қалалық орта құру Алматы қаласын дамыту бас жоспарының негізгі бағыттарының біріне айналды. Осы шарттарда орындау арқылы шетсіз қала мәртебесіне қол жеткізу көзделген. Біз қалаға арналған бір правила жасадық. Қалай құрылысты салуға болады деп қалады. Көбісі бізді ұрсып жүретті, адам көбейіп кетті, ғимарат көбейіп кетті, құрылыс көбейіп кетті. Енді соны бір стандартқа келтіру үшін бақшаны бір өзімен шақырып айтты, мынандай правила жасауымыз керек деді. Қалай жасайсыңдар, өзіңіз білесіз деп, маман сіздікі деді. Осы себептен біз осы былтыр Қасым Жомарт Кемелевич тапсырмасы бойынша правила шығарамыз Алматыға. Правила бір гектарға қанша адам рұқсат беріледі, үйлердің арасында қандай өлшеулер болу керек деп. Енді кәдімгі біздің соңғы рет айтқанда человейник деп критика болған ғой бізде. Сол енді оның үстінде человейник болмасын деп соның правиласын шығарамыз. Онлайн қызмет түріне көшкен құжат айналымына тұрғындар түсіністікпен қарап отыр. Бастысы, сапалы қызмет көрсетіліп жатыр. Қазір бүкіл құжаттарын бізге келіп атқан құжаттар бәрі электронық цифрлығымен беріліп жатыр. Енді бізге арыз түсі бәрі электронный почтамен, ЕГОВ правительственный сайтымен бізге рұқсат құжаттар келеді. Қайтарып атқан дайын құжаттарды электронный цифрлармен беріп жатырмыз. Сонымен бірге біздің енді базамыз өсіп жатыр да, электронный цифрлар базасы. Енді баяғыда біз 17-ші, 18-ші, 19-ші жылдан бастап автоматизацияны жасағанбыз көп бүкіл біздің жұмыстарымызды. 3D картаны жасадық. Қазір мысалы АПЗ деген архитектурный планировочный задание деген согласование эскизма проекта дейтін бәрі электронды түрде жасалып жатыр. Бұрын баяғыда құжаттармен қағазбен көп болған. Қазір енді сол азайып қалды. Электронды түрде соны как раз бізге үлкен бір көмек болды. Біз жұмыс істедік 100%. Халықтан енді запростар көп келеді, сұрақтар көп келеді. Сол сұраққа жауап беруіміз керек. Сол бүкіл сұрақтар жауап берген кезімізде бүкіл сол цифровой Қазақстан бізге көп қатты көмектесті сол кезде. Біз соған дайын болғанбыз оның алдында. Негізі 2018-2019-да бізде дайындалық болған. Алдымен бастайық деп, көрейік деп, ал 2020 жылда как раз бүкіл қалдар жабылып қалғаннан кейін сол бүкіл біздің инфраструктурамыз бәрі соған жұмыс істеді. Сол біздің жұмыстың 50%-ын жеңілдетті. Сол кездегі Алматы менен қазіргі Алматыны салыстыруға болмайды. Бір ғана тұрғын үйлерге қарап қаншалықты өсіп, ол кезде екі қабатты, бір қабатты үйлер көп болатын. Мынандай зәулім үйлер жоқ болатын. Көгілдір аз болатын. Қазір Алматы 2 миллионға жетті ғой халқы. Шетсіз қала деген термин шығарды. Шеттің өзінде орталықтағыдай болу керек. Орталықтағыдай кітапханасы болу керек. Орталықтағыдай жылу болу керек. Орталықтағыдай жарық болу керек деп соған күш салып жатыр. Бұл өте дұрыс бастама. Кітапханасы жоқ шет жақтардың бәрі кітапхана салынып халық игілігін көріп жатыр. Жастарды әлеуметтік тұрғыдан қолдау шаралары тиімді жүзеге асты. Жас қауымдарға бірталай көмек болды. Ондай көмек басқа салада істейтін азаматтарға да беріліп жатыр, оны баршаңыздар білесіздер. Мысалы, биылдың өзінде Алматының қаласында 2 миллионнан астам тұрғын үй беріледі. Ондай жетістіктерге біз көп болып жеткенбіз. Сол бағдарламалардың арқасында, сол инвестициялардың арқасында, халықтың жағдайының жөнделгенінің арқасында соның барлығы бізде қазір құрылыс саласы дами бастады. Экономистер айтады екен ғой, құрылыс саласы дамығанның ең бірінші показателі ол біздің экономиканың дамуының показателі. Дамуының көрсеткіші дейді. Аз қамтылған және көп балалы аналарды әлеуметтік қолдау Алматы қаласының 2050 жылға дейінгі даму стратегиясында көрсетілген биік міндеттердің біріне айналды. Осы мақсатта құрылған көп балалы және аз қамтылған отбасылар үшін бақытты отбасының 9 орталығы қызмет көрсетеді.
орталықтарға 4000 адам тіркелген. 30500 адам ақпараттық консультациялық және ресурстық тұрғыдан қолдау алды. 3200 өтініш берушіге әдістемелік және құқықтық көмек көрсетілді. 3000 тұрғын базалық тренингтерден өтті. 4000 алматылық оқу курстарын аяқтады. Келген аналарымыздың бәрі агрессиямен келді. Жаңағы адам көп болғаннан кейін біреу жылап жатады, біреу жаңағы ұрсып жатады. Кейбірлері түсінбеді. Бұл не орталық, ол қабыл, ол аналардың қабылдауы бойынша жаңағы тегін таратылатын орталық сияқты. Ол курсты біз не үшін оқимыз, бізге ол не үшін керек деген психологпен жұмыс істеп келтіріп, осын как раз ол кезде мына бизнес бастау жүріп жатты, сол курсқа кіргіздік. Оны өтіп шыққаннан кейін жаңағы проектіні көмектесіп, ары қарай жүргізіп, сол грант алуға жолдама бердік. Қазіргі уақытта сол 2019-да жаңағы бизнес проекттерін жазып, салон ашқан, аспаздық ашқан аналарымыз келіп тұрады. Ол кісілер уже өздері спонсор болып келеді бізге. Бақытты отбасы орталықтарына күн сайын 700-ден астам тұрғын келеді. Онда заңнамалық, психологиялық, әлеуметтік, медициналық, білім беру, тұрғын үй және басқа да мәселелер бойынша ақпараттық түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, тиісті дәрежеде кеңес беріледі. Қандай жаңағы бейімділік бар екенін білмейді. Осында келіп сол курстан өтіп, жақсы жаңағы навык алып, ары қарай мына жұмыспен қамту орталығы бар ғой, сол жерде еңбек бағдарламасы бар. Сол еңбек бағдарламасы бойынша ол кісілер, мысалы жаңа маникюрді оқитын болса, ол жерде 3 айлық оқуға жібереді қанымға стипендиясымен. Ол кісі 3 айлық сол жақтың оқуын оқып, сол сертификатпен ол кісілер жұмысқа тұра алады. Әл-Фарабидің 1150 жылдығы, Абай Құнанбаевтың 175 жылдығы кең көлемде аталып өтілді. Әбу Насыр Әл-Фарабидің мерейтойын жоғары ұйымдастырушылық және мазмұнды деңгейде өткізуді қамтамасыз ету мақсатында мұрасы әлемдік өркениеттің игілігі болып табылатын ұлы философтың мерейтойын дайындау және өткізу жөніндегі мемлекеттік комиссия құрылды. Мысалы мына Абай ескерткіші Абайдың 175 жылдығы өтті ғой өткен жылы. Осы Абай ескерткішінің қасына кеп көп қыдырам, үйім жақын. Өткен жылы осы жерде, осы саябақта Шәмші Қалдаяқовтың ескерткіші ашылды. Оны осы қыстың қақаған суығында осы желтоқсан айында қаланың әкімі Бақытжан Сағынтаевтың өзі келіп ашты. Мінекей сол Шәмшінің ескерткіші мынау тұр, мына жерде гүлмен көмкеріліп. Бұл да сол рухани жаңғыру аясындағы бір жақсы игілікті жұмыс деп есептеймін. Қалада мынау жерде Тереңкөл бар, кіші Алматы өзенінің бойында. Оған жөндеу жұмыстары жасалды, халық демалатын жағдайлар жасалып, жалпы бұрынғыдан гөрі оң көзқарас халыққа деген пайда болды біздің қаламызда. Абай хәкім деген үлкен айтыс өткіздік. Басқа жерлерде де Абайдың рухын дәріптеп жатырмыз, өйткені қазақтың Абайдан асқан әулиесі жоқ. Абайдың ұстанған бүкіл өмірлік принциптері, ана өзінің керемет философиялық өлеңдерінде болсын, 45 қара сөзінде болсын, тұтып кеткен бағдарламасы қазақтың мәңгілік проблемасы, мәңгілік бағдарламасы. Сондықтан біз оны төбемізге көтере береміз. 10-шы тамыз күні Абайдың туған күні. Жыл сайын мына Абай ескерткішінің қасында Абайға арналған өлеңдер оқылады, Абайдың өлеңдері оқылады. Мұның барлығы ұлылыққа біздің қайтып оралуымыз. Жылғы айтулы мерекелердің бірі Қазақстан Республикасының Конституциясына 25 жыл толуымен Қазақстан Халқы Ассамблеясының 25 жылдығы еді.
қоғамдық саяси процестерді реттейтін заңдарды шығаратын парламент. Сондықтан парламенттің жұмысы осы саяси реформалар тұсында өте үлкен. Яғни заңдар біріншіден халықаралық стандартқа сәйкес болу керек, екіншіден жергілікті азаматтардың салт-дәстүріне бейімделу керек. Сонымен бірге үшінші президенттің өзі айтпақшы, мына халықтың ойынан шығу керек. Сондықтан заңдар түскен кезде міндетті түрде жұмыс тобы құрылады. Ол жұмыс тобына министрлік өкілдері, қоғам өкілдері және сонымен бірге сол мәселені көтеріп жүрген қоғамдық белсенділердің барлығы соған қатысады. Сол жерде дискуссия арқылы заң ұшталып қабылданады. Тек қана егеменді мемлекеттерде жалпы былай конституция деген ата заңымыз ғой. Жылдар бойы бізде ата заңымыз болған жоқ. Кеңес одағы болды, тағы басқа деген сияқты. Енді өзіміздің конституциямыз бен өзіміз өмір сүргеніміз біздің қазіргі буын үшін бір солай болу керек сияқты. Ал былай ойлап қарасақ, көптеген халықтардың конституциясы жоқ, елі жоқ, туы жоқ деген сияқты. Сондықтан да осыған бір тәубешілік шүкір етіп, мысалы қуануымыз керек. Біз 30-шы тамыз деген кәдімгідей біздің атадан балаға қалатын бір үлкен мейрам. Миллиондаған адамды қазаға шұратып, тірі қалғанын жан сауғалап босып кетуге мәжбүр еткен алапат ашаршылықтың алғашқы кезеңі 1921-1922 жылдардағы нәубеттен бері 100 жыл өтті. Сол зұлматтың кесірінен қырылып қалмағанда, халқымыздың саны қазіргіден әлдене шесе көп болар еді. Тарихымыздың осы ақтаңдақ беттері әлі күнге дейін жан-жақты зерттелмей келеді. Тіпті ғалымдардың арасында ашаршылық құрбандарының нақты саны туралы ортақ пайым жоқ. Ала-құла деректер және оның себеп салдары жайлы әртүрлі көзқарастар қоғамда адастырады. Тиісті тарихи құжаттарда жиналған мәліметтерді аса мұқият зерделеу керек. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Мемлекет басшысы «Тәуелсіздік бәрінен қымбат» атты мақаласында тарихтың ақтаңдақ беттеріне ғылыми талдаулар жасап, объективті баға беру керек деген болатын. Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев халыққа арнау жасады. Осы арнауында ол кісі айтқан болатын, осы саяси қуғын сүргін құрбандарын толық ақтау туралы комиссия құру қажеттілігін айтқан. Және бұл комиссия ақыр соңда президенттің жарлығымен 24-ші қарашада құрылды. Бай кулақ ретінде айыпталғандар, ұлттық көтеріліске қатысып айыпталғандар, сонымен бірге діни тұрғыда жазықсыз жазаланғандар, соғыс тұтқындары, тағы басқа осындай онға жуық категория анықталып, сол бойынша жұмыс топтары жұмыс істеуде. Ашаршылық құрбандарын дұрыстап зерттеу, ол енді көп нәрсеге қайта қарау, тарихты қайта қарау ғой. Кешегі президент құрған мемлекеттік комиссияға алға қойған талаптардың бірі сол кезеңді зерттеу. Мысалы, тәуелсіздіктен бері жалпы 32 жылға ашаршылыққа, 31 ашаршылыққа, репрессияға біраз шешімдер қабылданды ғой, біраз ақталды. Ал көп ақталған жоқ, көтерілісіне қатысқандар ол кезде бандылар қозғалысы деп атады. Сөйтіп ол бандылар қозғалысы іс жүзінде олар көтерілісшілер ғой, олар азаттық көтерілісшілері. Олар өз атынан аталған жоқ, мойындалған жоқ. Олар ә дегенде олар барып күшпен қырып та жіберді, аман қалғандарын соттап жіберді. Кейін ол соттаулардың аяғына үлкен террорға ұласты, осындай мәселелер, бірақ нақты айтылған жоқ. Мен соның бәрін енді атын атап айту, дұрыс бағасын беру, халықтың сол кездегі іске мойымай өзін бір пассионарлық күш қуатын көрсете біліп, үлкен қоғамға қосыла білуі, бұның бәрі үлкен нәрсе. Сондықтан да бұның бәрі зерттеуге тиіс нәрсе. Болады да, енді амандық болса, бұны осы комиссияның құрамында көп бағасын алады ғой деп ойлаймын, дұрыс бағасын алады. 30 жылда ғасырға татырлық шаруа атқарылды, тұрмыс жақсарды, экономика өсті, бабалар аманатына адалдық таныттық, рухани құндылықтарымызды қайта жаңғыртып, тарихтың жаңа парағын аштық, әлемдік қауымдастықта ойып тұрып орын алатын дәрежеге жеттік. Жаратқан көп көрмесін деген тілек әр тұрғынның жүрек түкпірінде. Біздің де тілек осы. Алматыдан бастау алған тәуелсіздігіміз ғасырлар қаласын. Көкейдегі бір ғана тілек осы ағайын.